Бабалар ізімен ежелгі қоныстарға саяхат. Атқа қонған белсенді топ Сарыарқа төріндегі 1250 жылдық тарихы бар көне Бозоқ қалашығынан экспедицияға аттанды. Сәйгүлігін баптап, тұлпарын тақымға басқан 15 азамат Теріскейдегі ежелгі Ботай қонысына бет алды. Мақсат дәуірлерді тоғыстырған 9 жолдың торабындағы Ұлы Жібек жолының тармақтарын жаңғырту, төл мәдениет пен ұлттық дәстүрді насихаттау. Әр аялдамада белгілі тек қана атпен жүру емес, сол жердің мәдениетін, тарихын бүгін жастарға өнік ету. Негізгі мақсатымыз кешегі батырлардың жүріп өткен ізін жаңғырту, атқа міну мәдениет дәстүрін дәріптеу. Сонымен қатар биыл Қазақстан Республикасы рәміздерінің 30 жылдық аясында, сонымен қатар белгілі археолог Виктор Зайберттің еңбегін арналады. Сапар барысында салт аттылар Ақмола және солтүстік Қазақстан өңірлерінің киелі мекендеріне табан тірейді. Жол жөнекей Домбыралы өзені, Имантау, Абылайхан қорымы, Ағынтай Қарасай батырлар кешені сынды бір қатары қасиетті жерге ат тұяғын тигізбек. Тарихи мекендерді жалғайтын ұзақ жолға атпен шығудың да өзіндік мән маңызы зор. Діттеген соңғы нүкте жер жаһанға әйгілі Ботай қонысы. Ол жерде дүние жүзінде тұңғыш рет жабайы жылқы қолға үйретілген. Бұны әлемдік қауымдастық мойындап отыр. Яғни ұлы дала халысты жақындатқан атқа міну мәдениетінің қайнар көзі. Ат баптап, ата кәсіпті жалғап жүрген қазақ үшін қамбар ата төлі қашанда киелі жеті қазынаның бірі. Тамыры терең тартқан тарихи мәдени орындарды бір аптаның ішінде аралап шығу жоспарланған. Экспедиция мүшелері күніне 60-70 шақырымды жүріп өтіп, бас аяғы 450 шақырымды бағындыруды көздеп отыр.